Сәлем, сәлем, достар. Мен ұйықтауға. Не? Мынау не? Сәлем, достар, мен ұйықтауға жатайын деп жатыр едім. Мынандай бір ғарыш кемесін көріп қалдым. Че-то бұл айға ұшатын секілді ғой, иә? Онда мен видеоны да бастап жіберейін. Сәлем, достар, сіздермен Гиллер. Бүгін біз дейтін оянып қалып едік. Короче, ұйықтайын деп жатқанмын ғой. Қарап қалсам, мына жақта бір ғарыш кемесі тұр. Енді сонымен ғарышқа ұша аламыз ба, көрейік деп жатырық. Қазір енді. Енді креатив қазір выживание қойып кетуі де мүмкін. Менде броня жоқ. Да, менде броня жоқ. Айда бір айда модтар бар шығар, иә? Те, онда айға ұшып көреміз ба қазір? Қазір мен выживание қойылған соң айға ұшып көрейік. Бүгінгі видеоны басталмас бұрын видеоға лайк басып, арнаға жазылып кетіңіздер. Сіздерге ұнайды деген ойдамын. Олай болса, біз бастаймыз. Міне, достар, менікі выживание да қойылып кетті. Ал енді кіріп бастаймыз ана ғарыш кемесіне. Өте лайк басып, арнаға жазылып кетейік. Ал енді мен кіремін. Ойбай, ойбай, ойбай. Ойбай, кетейін. Ойбай, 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 мені өлтіретін болды ғой мыналар. Кеттік, кіре берейік ол бойынша. Не? Достар, ұшып кеттік ғарышқа. Қалай, қалай ұшып кеттік? Ойбай, не болып кетті? Достар, е, істеді, мені кім ұрып жатыр, ей? А, кеттік, достар. Достар, е, мынау айға ұшып кеттік қой, достар, біз. Достар, е, ой, ойбай, эндермен, эндермен, кет. Кет, мені өлтірме. О, алмаз. Е, достар, алмаз бар екен. Ох ты, мәссаған. Е, алмаз. Алмаз жинап жатыр, алмаз. Ойбай, алмаз. Қараңыздар, шошқалар толып жүр ғой мына жақта. Не істеп жүрсіңдер? Е, әне менің ғарыш кемем бағанағы. Еба. Достар, алмаздар бар екен мына жақта еще. Алмаздарды алып кетейік, давайте. Сосын қайтадан жерге ұшатын боламыз қазір. Достар, ема, ғарышқа ұшқанымыз тема болды қазір. Алмаздардан біз броняларымыз жасаймыз, әртүрлі құралдарымыз жасаймыз. Ебай, қараңыздар, эндермен кәдімгідей ай ғой мынау, жер көрінбейді екен бірақ. Анау қандай ағаш екен, барып көрейікші, давайте. Не ағаш өзі? Білмеймін, мен алмаздарды ала берейін әйтеуір. Алмаз қайда? Алмаз, алмаз, алмаз. Алсайшы. Давайте алмаздың бәрін алып кетейік. Е, достар, қараңыздар. Деген көп алмаз. Қазір ағашты сындырып, өзімізге палка жасаймыз да, сосын алмазный кирка жасаймыз сөйтіп. Айда алмаз бар екен, достар. Майнкрафтта айда алмаз бар екен. Давайте анда ана ағашты добывать етейік қазір. Добывать. Шошқаларды өлтірсем не болады екен? Олар маған тиісіп жүрмесін қазір. Өлтірмей ақ қояйын, жақсы. 21 алмаз болды бізде. Давайте сындыр, сын, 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 сын. Қазір оны естеріңізге салып ағаш шығарып аламыз. Палка, палка, палка. Сосын бізге А, маған верстак жасау керек екен, иә? Верстак жасау керек екен. Өте верстак жасайық енді. Ойбай, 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 верстак жасаймыз. Всё. Енді бәрін жасай аламыз біз. Давайте ең бірінші өзімізге броня жасап алайық. Мынау қалай жасалады енді? Былай жасайық. Қазір менде ПК емес. Телефон, сол үшін осылай қиын. Осылай шлем, сосын болды. Киіп алайық басымызға. Бізге киіп алайық. Және бізге шошқы түсе ма деп. Давайте енді ботинки. Нож. Оружие жасайық. Қазір тағы меч жасап аламыз. Добывать деген, добывать. Қазір уровень толады. Дай, дай. Алмаз сразу. О, мына жақта біреу қалып қалыпты. Тағы бар ма, тағы бар ма? Міне, достар, мен бір стакқа жуық алмаз добывать етіп аламын. Енді біз ағашты сындыруға кеттік. Ағаш сындырайық. Мынау не? Ойбай, мынау не? Ойбай, бісміллә, қорқып кеттім. Ағаш, қазір ағаш сындырмай тұрып, біз өзімізге топор жасап аламыз. Топор. Сосын ағаштарды алып кетеміз да, өз мейірімізде бәрін жасай береміз. Тез тез сындырады екен. Блин, көп. Төрт. Жетпейміз бе енді? Жетпей екенбіз, достар, енді. Енді мыналарды алып кетейік та, өзіміз үйімізге барып бәрін жасай береміз. Шошқалар өте көп екен бұл жақта. Ойбай, мына жақта не деген көп алмаз. Тұра алмайсың ғой мына жақта. Алмаздарды. Ойбай, астында тағы біреу бар екен. Достар, енді біз өз мейірімізге қайта берейік. Бізде қазір видео ұзақ болып кетті. Достар, мына жақтың эндермендері бізге тиіспейді екен. Ойбай, тиіседі екен, тиіседі екен. Қаш, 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 қаш. Қаш, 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 қаш. Қаш, кешір, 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 эндермен, эндермен. Эндермен, кешір, эндермен, кешір. Тиіспейді екен десем, тиісіп кетеді ғой. Дай, мынаны сындырып алайық, верстагімізді. Енді кеттік, үйге қайта беруге болады енді бізге. Бізде 52 стак алмаз бар. Ой. Онда бір. Сындырамыз. Достар, үйге қайта берейік, кеттік ал. Достар, үйге келдік, достар. Мына. Майнкрафт қатып кетті ғой, қараңыздар, 52 стак алмаз. Ебайт, қазір бәрін жасаймыз, қазір поножи жасайық. Әлі киіп алайық оны. Давайте тағы кирка жасайық. Давайте тағы не жасақ болады? Меч жасап алайық өзімізге. Тағы лопата жасайық. Бізде енді не өтті, иә? Енді бізге ағаш жасап алайық. Ағаш, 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 ағаш. Ағаш, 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 ағаш. 56 ағаш болды, бәрін жасай аламыз енді. Біз енді палка жасап алайық. Палка, палка, палка. Давайте енді лопата жасаймыз ба? Жоқ. Жоқ, біз не жасаймыз енді? Не жасаймыз? Болды, содан кейін бізде алмаз бәрі. 30 алмаз қалды еще. Еще как ебать. Бізде ема. О, бізге дата железо жасап алуға болады. Достар, осымен біз бүгінгі видеомызды аяқтаймыз. Егер видео ұнаса, видеоға лайк басып, арнаға жазылуды ұмытпаңыздар. Қош сау болыңыздар.